Қайырлы күн, қазақ елі. Қазақ елінің азаматтары. 6-шы қазан күні Қазақстанда мына атом АЭС салуға, атом электр станциясын салуға референдум өтейін деп отыр. Сол референдум мына Тоқаевтың, Назарбаевтың, мына биліктің, Путиннің саяси ойыны. Біздің Қазақстанға атом электр станциясының ешқандай қажеттілігі жоқ. Ол жетіспеушілік деген жоқ. Қазір завод жоқ, фабрика жоқ, мұқтаждық жоқ. Енді қазір мына технологияның дамыған уақыты, мына дамыған елдер мына күннен, мына желден, газдан алып отыр энергияны. Бұл Қазақстан мына үш ғасырдан бері келе жатқан мына орыстардың, Россияның біздерге мына қазақты жою саясаты бұл қазіргі уақытта жүріп жатқанына үш ғасырдан бері келе жатыр. Бұл енді бұл қосымша болды бұл қазақ еліне тағы да бұл. Бұл біздің қазақ халқының басына түскен өте қауіпті жағдай. Біз қарсымыз бұл атом электр станциясын салуға. Бұған біздің жағдайымыз да келмейді. Енді оны 15 жыл салады екен, 30-40 жыл тұтынады екен, одан кейін қайтадан оны бұзуда тағы 10-15 жылға кетеді екен, оның бары қаражат. Одан кейін оның шығатын зиянды қоқысы қайда тастайды. Ол 1000 жылға дейін кететін зиян. Ол келешегі ол ондай болған жағдайда мына мен қолымда тұрған мына бейнелер тұр мына. Мүдеп егер де үрімпітағым келешекте ұрпағымыз аман есен денсау перзенттеріміз тұлсын десеңіздер, мені көріп тұрсыздар. Осы на атом электр станциясынан болған жағдай. Бұл атом дегеніміз, АЭС дегеніміз на дайын бомба атылатын. Енді бұл қазіргі мына қазақты жою саясаты бұл. Халық мынау қазақ елінің азаматтары мынау бүткіл 18 мына облысты аралап мына энергетика министрлігінің өкілдері аралап жарнама жасады мына атом салыну жөнінен. Біз қарсымыз салынуына. Бұл апат ошағы атом. Қарсы болайық, қолдамайық атом салынуын. Ұрпақ пен ұлтымыздың келешегі үшін мынау қазақ елінің азаматтары, сіздер отпен ойнамаңыздар.